саламатсыздар ма құрметті студенттер, бүгін дәрісімізді жалғастырамыз. Бүгінгі дәрісіміздің тақырыбы циклдар. Пайтон тілінде г циклдар. Қазір мен сіздерге демонстрацияны қосайын. Так, сонымен, құрметті студенттер, бүгінгі қарастыратын сұрақтар, ол қарапайым циклдар және қалыптасқан циклдар, for, while, try, except, глобаль және ауқымды айнымалылар, оның кейбір ерекшеліктері, continue және break, race and try, except, және бағдарлама мысалдарының қарастыратын боламыз. Так, ары қарай. Енді жалпы for циклы айтатын болса, туралы айтатын болса, for тіліндегі, Python тіліндегі for операторының, оның C-Sharp, Pascal тіліндегі нұсқаларынан аздаған ерекшеліктері. Pascal тіліндегі арифметикалық прогрессия тәсілінің қайталанатын, немесе C-Sharp ортасындағы итерация қадамдарын қолданатын циклдерге қарағанда, Python тілінің for операторы кез келген субъектегі элементтерді тізім немесе тіркестер қайталай алады. Өзіңіз көріп отырғаныңыздай, мына тізбек ішіндегі ай үшін белгілі бір әрекеттер орындау. For циклының жалпы форматы мынандай түрде жазылады. For циклының жалпы форматы for айнымалы in. Одан кейін жақшамыздың ішінде бірінші мән, екінші мән, дәл сол сияқты мәнді жазамыз. Одан кейін бізге операторлар береді. Бірінші жол бұл for өрнегі. Онда үтірлермен бөлінген мәндер беріледі. Олардың әрқайсысы үшін шегіністен жазылған келесі операторлар қайталанып орындалады. Мынаға тік жақша ішіндегі үтірлермен берілген мәндер тізімде бар. Енді мысалдар келтіретін болсақ, for циклына бұл for циклы программасы сандар тізімін қолданады. Иә? Print мысалға 1 мен 5 арасындағы сандарды көрсететін болса, онда for numdic in 1, 2, 3, 4, 5 деп анақ тілі шығар жатты. Print numdic. Сол уақытта бізде экранға ана printта жазылған сөздеріміз тырнақшамен 1 мен 5 арасындағы сандарды көрсету және мына жердегі printта берілген сандарымызды 1, 2, 3, 4, 5 кешен экранға осылай шығарып береді. Ары қарай, келесі мысал. Келесі мысалымыз бұл for циклы тақ сандар шығару мысалына берілген. Мысалға, бірден 10-ға дейін арасындағы тақсандар шығарайық. Ол үшін принттенен экранға сол хабарлама жазып қояды. 1 мен 9 арасындағы тақсандар депті. Бұл әдемілік үшін. Енді оны шығару үшін бізге не керек? Тақсан дегеніміз не? Тақсан дегеніміз 2-ге бөлгендегі қалдығы 1 болатын сандар айтамыз. For i in range 1. 10-ға шейін деп аламыз. Егер де банаға айымыз 2-ге бөлгенде 1-ге тең болатын болса, онда біз оны баспалаймыз. Әйтпесе деген жоқ, әйтпесе, яғни баспаламаймыз деген сөз ғой. For циклының тізімі ретінде range, яғни аралық, диапазон функциясы жиі жазылады. Ол мәндер тізімінің өз ретімен алып отырады. Мысалы, range 10 деп алсақ, ол 0-ден 1 толған дейін мәндерді біртіндеп алып, циклды 10 рет қайталап орындайды. Ары қарай тағы да бір range функциясын тағы да мысал келтіріп кетейік. Цикл сөздерді мысалға бірінші рет қайталау. Айтайық, 5 рет қайталау. For x in range x десек, print сіздерге сәлем болдайын деп жазатын болсақ, онда біздің банағы осының ішіндегі хабарламаны 5 рет қайталап экранға шығарып береді. Мысалға, мына жерге 10 десеңіз, онда 10 рет қайталап береді. 2 десеңіз, онда 2 рет қайталап береді. Тағы осы. Келесі мысалы range ab функциясында екі аргумент болады. Яғни адам бұға дейінгі сандар аралығындағы мәндерді қабылдайды деген сөз, иә? Осы сандар аралығындағы мәндерді қабылдайды. Мысалы айтатын болсақ, for n in range 3-тен 7-ге шейін деп 3 өтір 7 деп көрсететін болса, оны принтқа беретін болсақ, print n тең болады n деп, онда n тең болады 3, n тең болады 4, n тең болады 5, n тең болады 6 деп бізге экранға шығарып береді екен. Ең соңғысы жазылмайды да, 7-ге дейін болады. Ары қарай, for циклы.
егер range ABC функциясында 3 аргумент болса, ол тізімді А-дан Б-ға дейінгі С қадармен өзгертетін болады. Мысалы, for num in range 1-ден 10-ға дейін 3 деп алатын болсақ, яғни 1-ден 10-ға дейінгі сандар арасында 3 деген қадаммен бізге баспалау керек болса, онда баспалға шығарып береді. Принт қабылданатын болса. Біріншісі 1 болса, оған 3 қосатын болса, 3 деген қадаммен дейін 4 болады. 4-ке 3 қосса, 7 болады, 7-ге 3 қосса, 10 болады, соңғысы нан кірмейді дейді. Сонымен осы мәндерді бізге экранға шығарып береді. Жалпы range функциясында айнымалында қолдануға болады. Мысалы, бүтін сандардың квадраттарын шығарайық. Саға жазып қояды сан деп, осы санның квадраты деп әдемі үшін жазып қояды. Одан кейін бар принтқа мынандай бір белгілі сызықша белгісін қойып қояйық. Одан кейін бағанағы for number in range 1-ден 4-ке дейін деп берейік. Сосын square, яғни квадраты да number дәрежеленген 2 деп алайық. Сол уақытта number бағанағы табуляция мен square деп шығаратын болсақ, мына жерде екі табуляция деп тұрмыз. Яғни 1, 2, 3 деген сандардың сәйкесінше олардың квадраттары 1-дің квадраты 1, 2-дің 4, 3-дің квадраты 9 деп бізге экранға шығарып береді екен. Енді for циклы. Кейде циклдың ең соңғы мәнін көрсетіп қою керек болып жатады бізге, иә? Ол жағдайда біз не істейміз? Мысалға, ең соңғыны end деп алайық та, end. End, end болып нешеге дейін есептейік деп жазайық. Біз өзіміз қандай болмасын бір мәнді береміз, иә? Бірақ шығарып. Print сан, бағанағы санның квадраттары болатын болды. Онда біз не істейміз? For number in range. 1, n plus 1 деп береміз. Иә? Нешеге дейін есептейік? Мысалға 5-ке дейін есептейік деп айтайық. Онда яғни не деген сөз? 5-ті қоса есептеген дейді, иә? Бұрын 5-ке дейін есептесек те 4 есептейік те 5 есептемейді ғой. Енді мына жерде ол үшін біз бағанағы n деген мәнге плюс 1 деп жазамыз. Сол уақытта 5-ті қоса есептейік. Square тең болады number дәрежеленген 2, да? Сол уақытта бағанағыдай беретін экранға шығаратын болсақ, 1-дің дәрежесі 1, 2 деген санның квадраты 4, 3 деген санның квадраты 5, 4 деген санның квадраты 16, 5 деген санның соңғы орын көрдіңіздер 25 екені экранға шықты. For циклы. Range функциясын кері бағытта да максимум мәннен минимум мәнге қарай қолдана аламыз. Мысалы, range 1, нан 0-ге дейін минус 1. Яғни деген сөз, біз минус 1 қадаммен жүреміз деген сөз. Яғни мысалға, for нам in range 5, 0, минус 1 деп алатын болса, яғни деген сөз, 5, минус 1 дейін 4, оған минус 1, 3, оған минус 1, 2, оған минус 1, 1, 0-ге дейін. Да? Сандарды біз экранға аламыз екен. Бұл сөзге түсінікті деп ойлаймын. Тағы да for циклының мысалдарын келтірейік. Мысалға қарапайым for циклы. For I in range 1 print I деп алады. Ол уақытта, егер мына print I мен баспалау 0-ден 10-ға дейінгі сандарды баспалап береді, яғни 10 саны экранда шығады, 0-ден 9, 9, 9, 9 уақытта. Дәл сол сияқты қараптасқан циклды да пайдаланамыз. Қараптасқан циклда бұнда қос циклы бар. Ол үш циклда болуы мүмкін мысалға да, ол біздің есептеудің шартына байланысты. Қазір жағдайда мысалға бізге for I in range 5, for G in range 3 болсын, және оларды біз экранға шығаратын болайық. Сол уақытта мына өзіңіз көргендей экранға мынандай мән шығады екен. I is and G is деген. Иә? Яғни мына жерде форматты I мен G-дің форматтары көрсетілген. I is, яғни I-ымыз 0-ден 5-ке шейін өзгереді ғой. I is 0 and G is 0. Яғни мында I-ым 0 болғанда G-ымыз 0. I-ымыз 0 болғанда G-ымыз 1-ге көшті. I-ымыз пока 0 болып тұрда 2-ге көшті. Ары қарай 1 болғанда ол G-ымыз 0 болады. Келесі I-ымыз 1 болғанда ол 3 болады, тағы сол сияқты. Яғни біздің себебі range-іміз 3-ке шейін ғой. Иә? 0, 1, 2. 0, 1, 2, 3. Ал range-іміз біздің 0, 1, 2, 3, 4. Солай ғой. 5 сан болады.
сол мынау нәтижесі осындай түрде болатын болады. Келесі порт циклының мысалдары. Тағы бір бізге мысал берген болсын. Сандар тізімі жиын элементтері мысалға берілген. Бізге сол тізімдегі сандардың әрқайсысын екіге арттыру керек та. Порт циклы арқылы тізім элементтерін толық қарастыра отырып, олардың әрқайсысын екіге арттырамыз. Біз әлде сіздерді тізім дегенді жиын деген түсінікпен әлде де келесі сабақтарда қарастырамыз. Енді қазір мысалға тізім берілген болсын да, мысалға 0-ден 90-ға дейін 10 деген қадармен өзгеріп тұр. 0, 10, 20, 30, 40, 50, 60, 70, 80, 90. Бірінші айды 0 деп алайық. For element in тізім деп алайық. Тізім айыншы, тең болады элемент қосылған 2 деп алайық. Айымыз біздің 1 деген қадармен өзгереді. I плюс тең болады 1 деген сөз. Ол I тең болады, I плюс 1 мен тең. Да? Енді print тізім дейтін болсақ, онда нәтижесінде біз қандай нәтиже аламыз? 2, мына мәннің бәріне 2-ні қосып шығады деген. Элемент плюс 2 деген сөз. 0-ге 2-ні қосады, 10-ға 2-ні қосады, 20-ға 2-ні қосады, 30-ға 2-ні қосады, яғни 2, 12, 22, 32, 42, 52, 62, 72, 82, 92 деген мәндерді біз нәтижесінде аламыз дейді. Ары қарай, тағы бір мысал келтірейік. Бұл мысалда бізде тіркес символдарын біртіндеп өңдеу және араларына басқа символдар кірістіру. Мысалға, біз мынадай сәлем деген сөзді деген алайық, STR. Енді for әріп in STR деп алайық, print әріп деп алайық, иә? Әрине, мына әріп деген сөзді біз ағылшын тілінде жазған дұрыс болады. For әріп in STR, print әріп n тең болады деп алайық. So, одан кейін барып, print for әріп in STR, print әріп n деп алайық, леп белгісімен, одан кейін сұрақ белгісімен. Да? Сол уақытта біз экранға нені аламыз екен. Мына сәлем деген сөзімізді біз экранға әуелі шығардық. Солай ма? Одан кейін end дегеннен кейін көріпсіздер ма? Сәлем деген сөз шығады. Одан кейін end мына леп белгісін қойғанда әр әріптен кейін біз мына леп белгісін қойып отырамыз. Ал ең соңғы жолда бізде end тең болады сұрақ белгісі және леп белгісі дегенде әр әріптен кейін судан кейін сұрақ белгісінің леп белгісі, әден кейін сұрақ белгісінің леп белгісі, ұлыдан кейін сұрақ белгісінің леп белгісі тағы сол сияқты осы белгіні әрбір әріптің арасына қойып шығады екен, әрбір әріптен кейін қойып шығады екен. Келесі, бұл бізде for. For цикл, for-ды қолданып. Енді while циклы. Бұны да қалатын сұраса беруге болады. While операторы қасындағы өрнегі ақиқат болып тұрса, онда келесі блоктағы операторды қайталап орындай береді. Мысалға, while true expression, яғни өрнек ақиқат болса деген сөз, онда do something, қандай болмасын әрекеттерді орындайды. Е? Мысалға, while I кіші болса десен, онда біз оны басқалай береміз. Ары қарай біздің I-ымыз бір қадамға өзгереді. Яғни I-ымыз тең болады, I плюс 1 деген сөз мына жағдайда. Ары қарай, енді while циклына тағы да мынандай мысалдар келтірейік. Мысалы, қан жағдайында STR-ді біз плюс деп алайық, плюс деген символды алайық. I тең болсын 0-ге. While I кіші 10 болғанша біз print STR деп 2 деген қадаммен оны біз баспалайық STR-ді. Яғни 10-ға дейін бізге не істейді? Оны қайталап тұрады. 1, 2, 3, 4 деп есеу шықты. Солай ғой. Себебі 2 қадаммен өзгеріп отыр. Келесі келесі жағдайда біз мына жерде бұл бізде вертикаль бағытта шығып тұр да. Мына жерде бізде горизонталь бағытта шығу үшін өздеріңіз білесіздер n тең болады десек бір жолға жазғандай болады иә. Мына жерде бізде бір enterді басқандай болса мынада бізде бір жолға шыққан болады. Яғни n деп тең болады деп жазатын болсақ онда ол бағанағы біздің 5 плюсімізді 2 деген қадаммен келіп тұр 10-ға шейін экранға шығарып береді екен. Ары қарай while циклы. Енді Fibonacci сандарын шығару. Fibonacci сандар дегеніміз не? Ол алдындағы екі санды қосқанда келесі санды шығады да, мысалы 0 мен 1 екеуін қосқанда 1 шығады. 1 мен 1 оның алдындағы 2 шығады. Оны одан кейін 1 мен 2-ні қосқанда 3 шығады, 2 мен 3-ті қосқанда 5 шығады, 3 мен 5-ті қосқанда 8 шығады. Тағы сол сияқты. Бұл бізде Fibonacci сандары. Соны экранға шығару үшін біз соны бағдарламада көрсетейік.
оның алғашқы мәні нөлге тең, келесі мәні бірге тең. Осы екі мәнінен бастаймыз да, арғыдай келесі мәндері шығарымыз деп. Алғашқы екі мәнімізді белгілі, Фибоначчидің бірінші мәні нөлге тең, екінші мәні бірге тең, екеуін меншіктеп аламыз да, одан кейін екеуін баспаға шығартайық. Фибоначчи бір, Фибоначчи екі деп. Енді біздің цикламыз нөлден басталады, да, жетіге шейін деп алайық. Н ай кіші болғанда жетіге, біз не істейміз? Фибоначчи саны дегеніміз суммасы, ол екеуін қосамыз, экранға шығарамыз. Фибоначчи бірге Фибоначчи екіні меншіктейміз. Ары қарай не істейміз? Фибоначчи екі дегеніміз оның қосындысындағымыз деген сөз, және келесі бір қадамға өзгереміз. Сонда алғашқы жеті санның Фибоначчи тізімі осындай болады екен. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Алдындағы нөлмен бірді біз өзіміз басында деп қойдық па, белгілі деп нөлмен бірді. Келесі, while циклы. Енді мынандай форматта шығаратын болайық. А-ның мәні мынаған тең, сәйкесінше оның бұның мынаған тең болады. Мысалға а 0 болсын, б тең 1 болсын алғашында. Енді пока бізге а, әзірге бізге а кіші 15-тен болып тұрғанда, біз бұны екіге көбейтіп отырамыз. Және оны мынандай форматта шығарайық. А тең болады деп, одан кейін Б тең болады деп. Яғни мынаның форматтарының арасында көрдіңіз бе, мынандай форматта шығатын болады. Формат А дегенде. А тең 10-ға болғанда 15-ке шейін өзгереді ғой, яғни соңғысы 15-ке кірмейді. Ал алғашқы мәні 10-ға тең, онда Бымыз 2-ге тең болады. Себебі біз бұны 2-ге, ал Бымыз 1-ден басталды, көрдіңіздер ма? 2-ге көбейтеді. Бымыз 1-ден басталды, 2-ге тең болады. Келесі мәні 11-ге өзгереді ғой. А 10 болды, енді 11 болады. 11 болғанда бұмыз уже алдындағы мән 2-ге көбейтеді. Тағы сол сияқты алдындағы мән тағы 2-ге көбейтеді. Алдындағы мән тағы 2-ге көбейтеді. 2 4-ке көбейтеді. 8 болады, 8-ге көбейтеді. 16 болады, 16-ге көбейтеді. 32 болады. Алдында біздің А-ның мәні 10-нан 15-ке шейін өзгереді. Яғни 15 бізде кірмейді, сондықтан соңғы мәні бізде 14 болады. Мына жерде А плюс тең болады бір дегеніміз, яғни А-ның мәні ары қарай бір санға, бір қадамға алға жылжиып тұрады деген сөз иә. Так, ары қарай осы бойынша құрметті студенттер, мынандай практикалық жұмыс бар. Мынаны сізге салып жібердім, өздеріңіз орындайсыздар. Яғни бірінші есеп бойынша Фибоначчи сандарын шығаратын программа жазып, оны сандар тізбегіне 5-ші және 20-шы нөмірлер арасындағы экранға шығаратын етіп көрсетесіз. Нөл мен 20 арасындағы жұп сандар тізбегін экранға шығаратын цикл жазасыз. Сонан кейін минус 1 мен минус 21 арасында 3-ке бөлінетін сандар тізбегін құрасыз. Одан кейін үшіншісі программаға 2 бүтін сан, яғни А мен Б аралығындағы солардың арасындағы 5-ке бөлінетін, бірақ 3-ке бөлінетін сандар тізбегін экранға шығару керек болады. Одан кейін for және while циклдарын пайдаланатын 3 циклдік программа құруға өзіңізге мысал. Енді ары қарай глобалдық айнымалы туралы сізге жалпы түсініктеме берейік. Жалпы глобалдық айнымалылар, олар функциялар, класстар ішіндегі операторларды қолдануға болатын айнымалар. Олар C sharp және Java тіліндегі осындай айнымалы аналог болып табылады. Мысалға мынадай мысал келтіру болады. Global A, A тең болады мысалға іші түр жақшаның ішінде бос деп айтайық. For in red, red, green, blue, black, orange, yellow, white деп анаға түстер түрін берейік. А әрпін деп онда ақтайды. Ары қарай break операторы. Break оператор жұмыс циклын тоқтатады. Мысалға for e in range 1, if e is 6, print now i is g and you stop this loop. Яғни бұл цикл тоқтатады. Break. Else print i is not 6 yet. Яғни әлі 6 болған деген. Сонымен қатар continue операторы. Continue операторы циклдың келесі қадамына көшуді орындайды. While true infinite loop. User input. Тең болады input деп алайық та, сәлем деп жазып, оны немесе қалай береміз деп айтайық, иә? Print сөзді енгіземіз, user input. Одан кейін барып if user input lower сәлем болса, онда жалғастырамыз контейнерді. Әйтпесе, оған хабарлама береміз. Сәлем деп жазарыңызды білгеніңізді. Одан кейін тоқтатамыз.
try except нұсқаулары. Бұл қандай нұсқаулар? Яғни аластамалар exception. Қате кеткені жайлы мәлімет береді. Программадағы try нұсқауы аластамаларды көрсетеді және немесе операторлық бөлім үшін. Except нұсқауы бір немесе бірнеше аластамаларды өңдеу ісін атқарады. Егер try нұсқауында аластама болмаса, онда аластаманы өңдеу де жүзеге асырылмайды. Егер try нұсқауында аластама көрсетілген болса, онда аластама өңдеу үшін іздеу іске қосылады. Яғни мына жерде мысал келтіріп беретін болсақ, а тең болады input мысалға. Бір нәрсе енгіземіз. Try a in a except value error. Яғни бұл аластаманың аты. Print бүтін санға түсіндірмейтін мән енгізілу деген сияқты. Try except арқылы қатені анықтау. Яғни raise операторы программалаушыға көрсетілген аластаманы мәжбүрлі түрде орындау мүмкіндігі береді. Мысалы try raise name error сәлем дейік. Except name error аластама жоғалды raise негізінде қатерді кескілеген сәтте кескілеген орнын алып тексеруге болады. Енді циклдағы else нұсқауы. Цикл нұсқауларында да else операторын қолдануға болады. Мысалға a тең 0, while a is not 0 дейік, print a is a дейік, a тең болады a минус 1 деп естейік, и айтатын болсақ else print a has become b деп айтады. For n in range 2-ден 10-ға дейін, for x in range 2-ден n-ға дейін, if n x-қа бөлгендегі қалдық бөлшегі 0-ге тең болатын болса, онда n equals, яғни n тең болады x. Көбейтілген n бөлінген x деп айтады. Әйтпесе біз не істейміз? Тоқтатамыз. Әйтпесе бізде оны принтқа шығарады. Print in is a prime number деген хабарлама шығарамыз. Жалпы бүгінгі дәріс бойынша, құрметті студенттер, сіздер циклдарды, try және except операторы жайлы, қателерді жасауды, оларды анықтауды жойды, глобальды айнымалылық болды. Тыңдарыңызда, құрметті студенттер, сұрақтарыңызды өзіңізге қоюға болады, жазып жіберуге болады. Тыңдарыңызға көп көп рахмет. Сонымен қазіргі бүгін сабағымыз аяқталды.